Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге болған Мусик KZ. Бүгін мен андай үш басты қара скелет ше, сондай жасап көрсететін боламын сіздерге. Міне, достар, бізге әрине қазір мынау скелеттің басы керек. Міне. Және бізге тағы қазір. Міне, әрине бізге мынау керек. Песок душ. Міне, песок душ пен мынау не? Бас. Сіздер ең бірінші былай жасайсыздар. Кәдімгідей андай железный голем жасаған сияқты бүйтіп жасайсыздар. Ол болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Міне, міне, міне. Міне, достар, болады, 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 міне. Слушайте, көрдіңіздер ме? Міне. Ой, жарылды, ой, жарылды. Ай! Міне, көрдіңіздер ме? Аспан бәрі қап-қара болып кетеді, міне, қап-қараңғы. Бұл көрген нәрсені болып, көрген андай жануарды, или адамды бәрін жоқ қыла салады бұл. Әне, аша салады. Йо, достар, міне. Міне, анау шошқа ма еді, анау шошқа. Әне, шошқа қатты, достар, әне, шошқа, шошқаны өлтіреді. Көрдіңіздер ме? Йо, достар, анау бір шошқа өлтірді, тағы соны ана жақтан көріп тұр. Көрдіңіздер ме, достар? Сұмдық мынау, сұмдық. Достар, бұл видео сіздерге ұнаса, әрине видеоға лайк басып, менің каналыма жазылып кетсеңіздер болар еді. Ал сіздермен бірге болған Мусик KZ. Сау болыңыздар.